Бұдан бұла импорттық тауарлардың көлемі азаяды. Керісінше, отандық өндірушілер өнімінің үлес артпақ. Сонда яқы республикалық бюджет кірісін бұйыл 103,2 миллиард тенгеге артыру жоспарланып отыр. Ал коммуналды қызмет төлемі өспейт, ақылы қызметтердің үлесі бұрын бекітілген 1,2%-дық деңгейде қалады. Елдегі ішкі жалпы өнімнің көлемі 6,5%-ға ұлғайтылмақ. Яғни ішкі өнімнің өсімі бұйыл 119,4%-ға артатын болады. Экономика және бюджеттік жоспарлау министрлігі мұның қаржылай тұрғыдан алғанда 38,6 триллион теңгеден 41,1 триллион теңгеге өсетінін болжап отыр. Ал инфляция 6-8% дәлізінде сақталады. Сондай-ақ 2014 жылы зейнетақыны инфляцияның орта деңгейінен 2%-ға, әлеуметтік жәрдемақыларды 7%-ға, тұтас алғанда 9 миллиард теңгеге көтеру қарастырылған. Тек Қазақстанда емес, әлем елдерінде валюта бағамының төмендеуі байқалады. Өткен жылы долларға шаққанда Түркия лира 20,21%-ға, Ресей рублі 10,25%-ға төмендеген. Бұл жағдай оңтүстік Америка елдерінде айналып өтпеді. Нақтырақ айтсақ, Бразилия реалы 17,30, Аргентина песосы 35,26, Чили песосы 13,52%-ға құнын жоғалтқан. Ал оңтүстік Африка Республикасының ұлттық ақшасы 19%-дан аса құлдыраған. Сондай-ақ жергілікті валюта Таиландта 11%-дай, Филиппинде 9,25%, Индонезияда 20,38%, Үндістанда 14%-ға арзандаған.